Саламатсыздар ма, ғажап пен сұмдық арнасының құрметті көрермендері. Біз көбіне ер адамдардың алып денесі мен ұзын бойларына көзіміз үйренген. Ал әйел адамдардың арасында да өзінің алып денесі мен ұзын бойының арқасында атақты болып есімі әлемге әйгілі болған нәзік жандылар да бар. Ендеше сіздер біліп жүрсін деген мақсатта әлем бойынша ең ұзын алып әйелдердің топтамасын ұсынамыз. Ял Дивен, қытайлық әйел, Гиннестер рекордтар кітабына әлем бойынша ең ұзын әйел ретінде енген. Туғанда ол 3 кг салмақпен туылған, бәрі жақсы қалыптасып келе жатқан. 2-3 жасынан бастап тамақты 3 есе көп жеп, өсу қарқыны әлі жиілеп кеткен. Ял 11 жасқа толғанда оның бойы 1 метр 87 сантиметрге дейін жеткен, 15 жасында бойы 2 метрге өскен. Гиннес рекордтар кітабына енгенде оның бойы 2 метр 34 сантиметр болған. Сарапшылардың зерттеуінше оның бойының бұлай шарықтауына оның миына біткен ісікпен байланыстырады. Сол ісіктің әсерінен ми клеткалары қысылып, бойының өсуіне әкеліп соқтырған. Ақыры осы ауруының кесірінен Ял 2012 жылы 40 жасқа толғанда өмірден озған. Синди Аллен 1955 жылы Чикагоның Алисон штатында дүниеге келген. Ол өзінің 2 метр 31 сантиметр бойымен Гиннестер кітабында 16 жыл рекордты сақтап тұрған. Синди Алленнің бойының бұлай тез өсуіде әйел Ялидің ауруы секілді мидың ісігі әсер еткен. Синди тұрмысқа шықпаған, тіптен еш ер адамның көңілді қоспапты. Бірақ жергілікті режиссерлар оның ерекше бітіміне қызығып, 2-3 киноға түсірген. Тіпті жергілікті әншілер осы Сиднейге арнап ән де шығарыпты. Сидней Алленнің ет тамырлары ауыр салмақтан көтере алмай, жарылып кетуінің салдарынан 2008 жылы 53 жасында көз жұмған. Малга Зардадайган Польшада туылған әлемге танылған ең ұзын баскетболшы қыз. Оның бойы 2 метр 18 сантиметр. Оның спорттық жолы жақсы өрбіді. Баскетбол командаларына ойнап қана қоймай, кейін небір чемпион атанған әйелдер командасының тренері бола білген. Өкіншісі Дайгант 3-ші баласына босанар кезінде толғағы ауыр болып, жүрегі тоқтап өмірден озған. Дәрігерлер ішіндегі баласын да құтқарып алып қала алмаған. Зейнаб Биби Пакистанның тумасы, бірақ өзінің қоғамынан ерекше тым ұзын бойының кесірінен туған жерінен көшіп кетуге тура келген. 2 метр 18 сантиметр бойы бар Зейнеп Ұлыбританияға тұру үшін өтініш білдірген. Өтінішінде Пакистанда оны мазақ етушілер мен кекетушілер көп екенін, бұл елде өзін жайсыз сезінетінін жазған. Ол 2009 жылға дейін Ұлыбританияда тұрғанымен осы жылы оның өтінішін жарамсыз деп таныған. Жанна Сенжонова 1952 жылы кеңес үкіметі кезінде дүниеге келген коммунист әйел. 2 метр 10 сантиметр бойымен кеңес үкіметінің ең үздік баскетболшы әйел атанған. Ол үнемі ер адамның аяқ киімін киеді екен. Баскетбол спортына еңбегі сіңген үшін 2003 жылы Ресей мемлекеті тарапынан марапатталған. Гитика Швества бойы 2 метр 11 сантиметр индиялық тұрғын. Өзінің ұзын бойының арқасында Индияның баскетбол бойынша ұлттық құрамасына іліккен. Бойының ұзындығы әкесінен тараған. Оның әкесінің бойы 2 метр 24 сантиметр болған. Әрі бұл қыздың әкесі де баскетболшы болған. Мали Дунти, Таиланд тұрғыны, 2010 жылы Гиннестер рекордтар кітабына ең ұзын қыз ретінде енген. Оның бойы 2 метр 8 сантиметр. Оның бойының бұлай тез өсуі денсаулығының дұрыс болмауынан, миына біткен ісікті алып тастау үшін 2 рет ота жасатқанмен ол ешқандай нәтиже бермепті. 3-ші рет ота жасауға әкесінің жағдайы келмей отырған көрінеді. Ол әзірше арнайы дәрінің күшімен жүр. Кирилин Уас 1986 жылы туылған Германиядағы ең ұзын қыз. Оның бойы 2 метр 5 сантиметр. Кирилин тігінші болып жұмыс істейді. Ол өзінің ұзын әдемі аяқтарының арқасында модель болып қосымша табыс табады. Рита Минава Бесса Зимбабвада туылған қара нәсілді әдемі әйел. Рита бүгінгі таңда ақшта тұрады. Ританың бойы 2 метр 3 сантиметрді құрайды. Ол өз бойының арқасында Американың баскетбол құрамасында өнер көрсетіп жүр. Әлем бойынша атақты баскетболшы қыздарының қатарында. Осымен бейнеміз таман. Егер бейне ұнаса, лайк басып лайықтаңыздар. Егер ұнамаса, дизлайк басып, сын пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы. Сау, саламатта болыңыздар.